Бұл классикалық орындаушы Наурыз Култанов. Бүгін ол әдеттегінше дайындыққа келе жатыр. Себебі күнделікті дәрістің өзі секілді өнер иесіне пайдасы зор дейді. Осындай қажырлы еңбектің арқасында жас жігіт талай халықаралық байқаулардан жүлделі орын алып жүр. Соның ішіндегі ірі жетістіктерінің бірі... Қазіргі таңда мен халықаралық байқаулардың жеңімпазы лауреаты болып есептелемін. Сонымен қатар соңғы жетістігімді атап өтетін болсам, ол дүниежүзілік бірлестікке ұйым CID ЮНЕСКО-ның мүшесі болып тіркелгенім. Аталмыш ұйым 1945 жылы Франция қаласында құрылды. Ал Наурыз сол ұйымның еліміздегі ресми өкілі. Бүгінгі таңда жас жігіт шәкірт тәрбиелеп жүр. Олардың арасында да ағасының ізін жалғап түрлі байқауларда жүлделі орын алып жүргендер де аз емес. Былтыр Ресей Федерациясының Санкт-Петербург қаласында өткен «На крыльях таланта» біздің жас қанат секілді үлкен додаға өзім оқушыларымды алып бардым. Сол жерде бүкіл дүниежүзінен 8000-дай қатысушы болды. Содан менің өзім оқушыларым бірінші, екінші, үшінші бас жүлдені жеңген оқушыларым бар. Атап өтсем, Селим Мария, Темірландов Алишер, Ағман Рабия деген сияқты өзімнің қазіргі таңда жетелеп жүрген оқушылармен мақтана аламын. Біздің елде Наурыз секілді дарынды классикалық орындаушылар жетерлік, алайда оны тыңдайтын құлақтың аз екені өнер иесін қынжылтады. Сол себепті де әнші жігіт алдағы уақытта эстрадаға бет бұрмақ.